Ya, bir karagan kезде bir paraşütten sekiru endi oңай көрүнгенмен көбүсү бул батыл кадамбайны бара бермейт. Мисалы, Гүрек сиз барасыз ба? Ондай кадам. Баруу мүмкүн. Мүмкүн. Энди осы ретте айта кетейик, өйткени мына кус ушар бийиктен төмөнгө секиру өтө бир коркунучтуу экен кус үчүн. Десе де биздин тилшибиз өзүнүн осы бир фобиясын жеңүү үчүн батыл кадамга барды. Эндише дал азыр сол бир батыл кадамын сиздер менен бирге көрөйүк. Her bir әвес қой парашютпен секіруші ең бірінші 2 сағаттық әзірліктен өтуі керек. Біріншіден киіміңіз жабық болу керек. Бұл жерге түскенде сәл құлайтын болсаңыз, денеңізді жырып кетпеу үшін мынандай арнайы сатымен жерге қалай қонуды үйренеміз. Ең бірінші алғышарты аяқты бірге ұстау керек. Бұл жерге қонғанда зақымдап алмау үшін керек. Неке алғышартын дұрыс орындадық, ал шынайы қонғанда қалай болады? Ол уақыттың еншісінде. Желдің жылдамдығы секундына 5 метрден асса, әуесқойларға парашютпен секіруге рұқсат етілмейді. Қауіпсіздік басты назарда. Десе де мұнда осы бір экстримді әдетке айналдырған жандар да жетерлік. Мой второй прыжок. Бұл менің парашютпен екінші рет секіруім. Біріншісі дәл осы жерде осыдан 2 жыл бұрын болыпты. Екібастұздан осы үшін арнайы келдім. Бүгін еңбек демалысымның алғашқы күні. Мақсатым айқын, қалайда секіруім керек. Отпуск. Я сразу приехал сюда, чтобы прыгнуть. Кәсібилер оқу-жаттығу жұмыстарына Д-1-5 парашютын қолданады. Ол 3 секунд ішінде өз ашылады. Осы бір жаһандағы ең қауіпсіз парашютты асынған адам жерге 2-3,5 минут аралығында келіп қонады. Қазір біздің қатарымызда 8 адам секіреді. Қосымша парашют, негізгі парашют барлығы 22 килограмм. 800 метр биіктіктен секіреміз. Қорқыныш, сенімсіздік, алай-дүлей көңіл. Я, ұшаққа мінген соң аяқ асты секіруден бас тартсаңыз, сізді ешкімнің күштемейтіні анық. Бірақ есік ашылған соң артқа шегінер жол жоқ. Әлемдегі әрбір 10 адамның 8-і парашютпен секіріп көруді армандайды екен. Енді сырттай аса қауіпті көрінгенмен де соншалықты қорқынышты емес дейді мамандар. Енді қазір өзім де бақылап келе жатырмын. Алғашында қорыққанмен қазір жақсы сезімдемін, жақсы күйдемін. Енді статистиканы сөйлететін болсақ, парашютпен секірген 10 мың адамның 3-і оқыс жағдайда көз жұмса, 1000 адамның тек біреуі ғана жарақат алады екен. Енді бүгін мен осы статистиканың жақсы тұсын толықтырамын деген үміттемін. Мүлгіген тыныштық. Бұлтты аспанмен алақандағыдай көрінетін жазық дала. Эйфория дерсіз. Кадрмен жеткізе алмайтын керемет әсер. Мінекей, жаңа ғана келіп қондым.
Керемет бір сезім. Енді бұны сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес те шығар. Мұны түсіну үшін әрбір адам өзі секіріп көру керек деп ойлаймын.